Тамаша, тамаша, қымбатты көрермен, таң хабарда, таныстыруды қажет етпейтін қазақтың аяулы қызы Гүлмира ханым келді. Төрлетіңіз, қош келдіңіз, Гүлмира Ағырбекова. Төрлетіңіз, төрлетіңіз. Көрмегелі біраз болды. Көп болды, көп болды. Және әр сұхбатта кез келген журналистің бірінші қоятын сұрағы, неге көрінбей кеттіңіз дейді. Бұл кісіде 2015 жылы, 2016 жылы, 20 жылы, 21 жылында осы сұраққа әрқашан жауап беруге әзір. Солай ғой. Иә. Неге көрінбей кеттіңіз? Мен енді тіптен көрінбей кеттім деп айта алмаймын. Неге екен осы сұрақты маған қойса, бір негізінде көрініп те жүрмін. Осы енді пандемия басталғанға дейін көрініп жүрдім. Жақсы көріндіңіз ғой. Иә, жақсы көріндім. Енді бір екі жылдай болды ғой, мен не басталғалы. Көріне алмай жатырмыз енді, ондай мүмкіндік те болмай жатыр. Алла қаласа, бәрі дұрысталса, енді заманымыз тынышталсын. Иә, сол тілегіміз. Содан кейін бір Абай атамыз айтқандай, әсем мен тәтті күйімізді шырқап, халықтың алдына бір жадырап, жарқап шығатын күніміз. Тезірек келсін деп тілейміз. Болсыншы, айтқаныңыз. Иә, сіздің бұқаралық ақпарат құралдарының көздерінен де көп көрмейміз, әлеуметтік желіден де көп көрмейміз. Жалпы қалай онлайн өмір деген белсенділік қалай? Әлеуметтік желілерде мен бармын. Әлеуметтік желілерде енді өзіме сай қылықтарымды көрсетіп, TikTok-тан таппай жүрміз сізді. TikTok-тан бейіңізді көргім келеді, таппаймыз. Әкеміз екеуміз былай іздейміз, былай іздейміз, таппаймыз. TikTok-ты жоқ енді шында. Ол жағынан енді шорқақтаумыз. TikTok түсіргенге және өзім TikTok-ты өзімше көпте қарамаймын. Жалпы енді күнделікті өмірде не істеп жүрмін, не қойып жүрмін, өзімнің көрермендермен бөлісіп салып тұратын кездерім болады. Бірақ жиі емес, сирек салам. Асыл зат енді шыны керек, көзім жұмып тұрып бар ғой. Бұл кісіні көрмесең де, экранда көрмесең де жұмып тұрып дауысына қарап, бұл кісі Гүлмира Ағырбекова деп бірден танимыз. Бірден танимыз, иә. Қазір әншілер, кейінгі шыққан әншілер тани алмайсың ғой, макияждан танымай қаласың ғой кәдімгідей. Соның сыры бар ма, соның Гүлмира ханым, осы ешкім айтпаған соның бір сыры бар сияқты ғой. Осы танымал болып халықтың жүрегіне жол тауып кетудің бір сыры неде деп ойлайсыз? Енді ол әншілік жағында айтатын болсам, ол енді алланың берген дауысы, үні және оны жүрекпен жеткізбей алатындай қабілет беріледі. Әнші сол, мысалы, әудемейтін қазақ жоқ дейді ғой. Барлық отырса да бір жерде барсаң, бәрі бір ән айта алады. Халықтың, біздің қазақтар бәрі ән айта алады. Ал енді әнші сол әнді жеткізіп айтады. Жүректің қылын тербетіп айтады. Ол оны, мысалы, оқып қабылдай алмайсың. Ол Алладан келетін қасиет. Сол қасиетімізді, енді миссиямыз ретінде біз халыққа соны дұрыстап әнді жеткізу біздің міндетіміз. Сол тек қабілет деп ойлаймыз. Бүгін сіз гитараңызды көрмей отырмын, гитара қайда? Мен де былай былай. Гитарасыз шақырдыңыздар, енді мен гитарасыз келдім. Қазір енді соңынан бір ән айтасыз деген болатын, сол әнімді дайындап келдім. Ол әнім енді достарға арналған ән. Шүмішбай Сәриев ағамыздың әні. Ержан Серікбаевтың әні Шөмісбай Сәриев ағамыздың сөзінде жазылған «Досыма тілек» деген әні болатын. Сол әнді... Қымбат көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Бүгін міне сіз сағынған, сіздің сүйікті әншіңіз, балалық шақтың, жастық шақтың нағыз эталонына айналған Гүлмира ханымның достарға арналған әнін тыңдайсыз ба? Тыңдайсыз, сәл шыдаңыз. Ал қазір әңгімемізді ары қарай жалғастырып, қызықты сұрақтарымызды қойып алайық. Енді бір сұхбаттарыңызда продюсерлікпен айналысқым келеді деген екенсіз. Сол жоспарыңыз жүзеге асты ма? Продюсерлік енді ондай қабілет менде керемет деп айта алмаймын, бірақ та маған өзім ойым болды. Енді мына гитарамен танылған әнші ретінде мен осы қыз балалар гитарамен айтатын қыз балалар аз ғой. Соларды көбейтсем деп ойлағанмын. Соған кішкентай мектеп жасындағы қыздарды сол гитараға үйретіп, сол гитарамен шығарсам деп ойлағанмын. Гитараға қазақша үн бітіретіндей етіп, қазақтың әндерін айтатындай етіп, қазақтың халық әндерін салып гитараға айтатындай етіп, солай шығарсам деген ойым бар. Әлі соны жүзеге асыра алмай жатырмын. Оның да енді белгілі нәрсе ғой, енді онда бір продюсерлік. Пандемия бітсе, бәрі болады, бәрі болады. Пандемиядан кейін бәрі болады. Тартамыз, ана жақтан шығарамыз. Сұрайын деп едім, осы атағыңыз бар, еңбек сіңірген қайраткері, мәдениет қайраткері дейтін атағыңыз. Енді ол атақ дегенді бұл мен халықтан әлдеқашан алып қойдым деп ойлаймын. Халықтан алған атағым бар. Атақ деген атақтан гөрі абырой жоғары тұрады мен үшін. Сондықтан енді халықтың алдындағы абыройды ойладым. Мемлекет тарапынан енді
әлде еңбек етуім керек болып тұр ғой. Содан кейін тағы отырып бар ғой. Содан кейін бір алармын, бәрі де бір Алланың қалауымен болады. Мен оған асық жоқ менде. Таңғалдым мен, сіз әлде қашан енді халық қаһарманы алады шығарып жүрмін ғой мен сізді. Енді ал мен айтқаным келсін. Бүгінгі күн сауалын тақырыпты жаңа естігенде боларсыз. Жалпы әкеге қарап ұл өсер, немесе отбасындағы бала тәрбиесіне кім жауапты? Сіздің ойыңыз осы бүгінгі күн сауалына қатысты. Өте тамаша тақырып екен. Әрине, әке деген шаңырақтың тірегі. Тірек мықты болса, ол шаңырақ құламайды, шаңырақ қозғалмайды, шаңырақ өте тамаша жарқырап жанып тұратын болады. Сондықтан әкелерге айтатыным, ол баланы мықты ғып тәрбиелеу керек. Сен шаңырақтың тірегісің, сен мықты болуың керек. Егер шаңырақ құлайтын болса, сенің жағы Құдай қосқан қосағың қиналады, Алланың берген балалары, перзенттерің қиналады, сонда сен мықты болуың керек деп, кішкентай кезінен мен өзім ойлаймын, біздің әкеміз ұлдарын солай тәрбиелеген. Сондықтан біз Аллаға шүкір, ұлдарының бәрі қазір бір-бір шаңырақтың иесі болып, тірегі болып жүр. Тәубә шүкір Аллаға. Ал қыз баланы анасы тәрбиелейді, әрине, анаға қарап қыз өсер деген. Сол мысалы қыз бала сосын әкесіне еркелеп өседі. Мен өзім кішкентай кезімде енді мен өзім атымды әкем қойыпты. Мен туылған кезде әкем айтқан екен, мен өзім қоям, атам мен әжемен рұқсат берген өзіңнің қызыңды өзің атын қой деп. Содан әкем менің атымды қоям деп, өзі жұмыста жүреді дейді. Үйге келгенде тағы да сөйтіп бір айға дейін маған менің атымды қоя алмапты әкем, қоямай жүрді. Сөйтіп басқа қоя, апам, әжелерім қоям десе, оны қоя тұр, мен өзім қоям деп сөйтіп жүріп, бір айдан кейін менің атымды Гүлмира деп қойыпты әкем. Сол және мені әлемнің гүлі боласың деп мені еркелететін. Мені сосын кішкентай кезімде енді кейін студент болып Алматыдан барған кездерімде сол әкем алдынан шығып маңдайынан сүйіп алтын бас қызым деп еркелететін еді. Өйткені сіз ғылыммен де айналыстыңыз. Иә. Аспирантураға қалып ұстаздық қызмет атқарғаныңызды көпшілік ұмыта қойған жоқпыз. Сол үшін де алтын бас қызым деп айтқан шығар деп ойлаймын. Алтын бас қызым деп айтатын. Иә, сол үмітті ететін көп, осы әнші болатын, маға сенімді болатын. Радиодан, телевизордан мені көріп, сол әкем үнемі мақтанып, менің қызым деп қуанып отыратын еді. Енді осы музыкалық жақта менің әкемнен келген, домбыра ойнайтын әкем, мандалинада ойнайтын, үнемі Шамшағамыздың әндерін көп айтатын, анам екеуі отырып, дуэт ән айтып отыратын. Сол енді қарап тұрсаң, шаңырақта қандай бір шаттық болды, біз соны көріп өстік қой. Сонда біздің әкеміздің мейірімін де көріп өстік, әкеміздің қатал мінезін де көріп өстік. Қатал болғанда мейірім мен қаталдықтың жүгенін бірге тартып ұстап отырған әкеміз сонда. Иә, анамыздың да қамқоршысы, әкем балалардың асқар тауы, қорғаны, иә, әрине сол. Біз еркелеп өстік әкемізге, әрі десе қорқып өстік әкем, оны біз қарап тұрсам, біз анамыз айтатын, әкең айтам, осылай өсірді бізді шынында мұрты айтады ғой, ол балаларға айтатын, сені әкең айтам келгеннен кейін осы әкең айтам десе, бізде ол балалар деген осы әкеміз жұмыстан келе жатқанда жүгіріп, әрқайсысы бір нәрсе жасап жататын әйтеуір, малда қорада жасап жүреді, бір нәрсе жасап жүреді әйтеуір, бос ойнап жүргенін көрсетпейтін біз, әкеміз оны ренжитін, ойнап жүретін болсаңдар, қалай адам боласыңдар, қалай сен кейін үйіңнің тірегі боласың деп ұлдарына солай ұрсатын, сендер мықты болуларың керек деп мен жаға айтып отқан сөзім сол әкемнің сөздері. Сондықтан ал енді жағы әкеміз келеді қандай? Ал бүгінгінің әкелері қандай? Бүгінгінің әкелері енді көптеген қазір бір нелер болып жатыр ғой, енді жастардың ортасында бір ажырасушылық бәрі де көп. Мысалы сол мен өзім ойлаймын, бұл неден болды екен? Әкелері бал ұлдарын жақсы тәрбиелей алмай қалды ма? Қандай болса да енді біреудің әлпештеп аялап отырған қызын алғаннан кейін ол мықты еркек болу керек қой. Қайткен күнде де қандай қиналыс бәрі де болады, семья жанұя болғаннан кейін сондай шыдап әйелін де қамқор болып, мысалы әйел адамына мен өзім ойлаймын, не керек әйел адамға? Жылы сөз керек, жүректің тыныштығы керек. Соны орнатса жігіттер әйелдеріне,
мен сені Алланың разылығы үшін сүйем деп айту керек. Оны ұялып кеш. Негізінде Алланың барлық нәрсені жасағанда Алланың разылығы үшін жасау керек деп ойлаймын. Сол мен сені оны айтуға болады әйеліне. Мен сені Алланың разылығы үшін сүйем. Сен менің балаларымның анасысың. Менің болашақ ұрпағымның әжесі боласың. Міне, осындай сөздерді айтып отырса, ол қыздың жүрегі қалай елжіремейді. Ол сондықтан, менің сол айтарым, ер азаматтарға айтарым, сол шаңырақтың тірегі болыңдар. Гүлмира ханым, асылы тәтті қиялға беріліп кетті. Болашақ жарын елестетіп, сіздің айтқаныңызды тәрбиелеп тастадыңыз көз алдында. Жақсы, біз енді жасымыз ұлғайған сайын ақылды бола береді екенсің. Сол ақыл айту ең керемет. Келгеніңізге көп-көп рахмет.